Аймақ басшысы Жамбыл ауданына арнайы сапар барысында бірнеше нысандарды аралады. Ауылдағы ахуалды көзбен көрді. Атап айтқанда, Өрнек ауылындағы спорт сауықтыру кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Ал ауылдағы дәрігерлік амбулатория жөндеуді қажет етеді. Тағы бірқатар нысандардың жайы келесі сюжетте. Өрнекте спорттық нысан ауыл ел бесігі жобасы аясында салынып жатыр. Құрылысы 2022 жылдың 26 тамызында басталған. Мердігер компания кешеннің ағымдағы жылдың қараша айында қолданысқа берілетін мәлімдеді. Сауықтыру кешеніне 313 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. 2011 жылы бой көтерген дәрігерлік амбулатория небәрі 3 жылдан соң сапасы сыр бере бастаған. Облыс басшысы мәселенің шешімі биылдан бастап шешіледі. Күрделі жөнде жұмыстарына 100 миллион теңге қаражат бөлініп, мамыр айында мердігер компания анықталатын болды. Сапар барысында номері 17-ші колледждің жұмысымен танысқан аймақ басшысы былай деді. Бізде қазір шаруа жоқтар не дейді? Шаруа жоқтар айтады, трактор айтады, комбайн айтады, адам жоқ дейді. Шаруа жоқтар, көп жерде сұрайтын сол. Сіздер дайындап отырсыздар. Сапар соңында аймақ басшысы Алсай өзені бойында құрылысы басталған гидротехникалық ғимаратпен танысты. Айта кету керек, облыста биыл 26 елді мекенге модульдік су насостары орнатылмақ. Назерке Тазабаева, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.